төл мерекелері қарсаңында павлодардық тәртіп сақшыларына қызметтік көліктер табысталды. Осылайша жергілікті полиция қызметкерлерінің паркі 40 темір тұлпармен толықты. Салалық мекеменің материалдық-техникалық базасын жаңғыртуға жергілікті бюджеттен 56 миллион теңге бөлінген. Бұл қалалық және ауылдық жерлерде қызмет көрсету сапасын жақсартуға сеп болмақ. Айта кетерлігі, Павлодар облыстық ішкі істер департаменті құрамында шағын филармония бар. Шығармашылық ұжымның концертінсіз өңірде бірде бір мереке өткізілмейді. Әріптестеріме осы мейраммен құттықтаймын, шын жүректен. Отбасы аман болсын. Ардагерлеріміздің бізге айтқан сенімдерін ақтауға тырысамыз.